политика государства, вот, особенно после январских событий, это не тиражировать без конца вот эту рухани жаңғыру. Бұл халықсыз талқыланбай қабылданған нәрсе. Потому что оно связано со старым Казахстаном. Жаңа Қазақстан деген не? 91, допустим, да? Yeah. Для моего личного рухани жаңғыру Сделали больше. очень много сделали. Дұрыс айтасыз. Чем Олар государство. жаңа Қазақстанды ертерек бастапқан деп айтуға болады. Жаңа тәуелсіз Қазақстанның ауылы, сол жерде интернет болу керек. Ол жердегі ауылдағы жастар өзін бейшара сезінбеу керек. Қайырлы күн қымбетті достар, эфирде қоғам талқысына түскен өзекті мәселелерді қаузайтын қадап айту бағдарламасы. Біз ұлттық рухани жаңғыру ұлттық жобасын талқылау үшін қонақтармен жиналып отырмыз. Барлықтарыңыз қош келіпсіздер. Общественность и нас интересует, как государство реализует национальный проект «Ултык Рухани Жаңғыру». И прежде чем начать обсуждение, предлагаю посмотреть видеоматериал по теме. Проект «Улттык рухани жаңғыру» разработан 3 министерствами: информации, общественного развития, культуры и спорта, образования и науки. Основная цель – сохранить национальный код, возродить сознание культурной идентичности, распространить в обществе национальные ценности и традиции. Проект предусматривает поддержку различных молодежных инициатив. Национальный проект «Улттык рухани жаңғыру» является логическим продолжением самой программы «Рухани жаңғыру», но уже с более точечным наполнением, так как в этом проекте предусмотрен целый ряд мероприятий, которые направлены на укрепление идентичности казахстанцев, на развитие интеллектуального потенциала казахстанцев. Поэтому он является таким более точечным и имеет свой отдельный бюджет и своих администраторов проекта. «Улттык рухани жаңғыру» – это повышение интеллектуального потенциала страны и статуса государственного языка. Предусматривается также продвижение отечественной продукции за рубежом. Особое внимание в рамках проекта уделено молодежи. До 2025 года эту категорию населения планируется обеспечить качественным и доступным образованием, работой и жильем. Вот что думают казахстанцы об этом проекте. Где-то слышал по телевидению, а сейчас на данный момент мен что-то заблуждаюсь. Халық арасында әлі де андай сұрақтар бар сияқты, рухани жаңғыру деген не үшін керек? Негізі мен ойымша рухани жаңғыру бәріміз білу керекпіз да, мақсатын бағдарламаның. А мында бағдарлама мақсаты андай болып кеткен сияқты, бір ана жерге барып памятник ашу, 500 жылдыққа, мына жерге барып парк ашу, рухани жаңғыру, сондай бір программа болып кеткен сияқты. У молодого поколения духовно-нравственных ценностей непонятно, что там, какие ценности. Естуім бар, бірақ ұлттық рухани жаңғыру жайлы естігенде оның іске асып жатқанын көріп жатқан жоқпын. Себебі телеканалдарда тек ұлттық тәрбиеге сай нәрсе көрсетіп жатқан жоқ. Медиа саласында жүрген адамбыз, бірақ осы бағдарламаны жүзеге асыру үшін бір идея талқылауға шақырған емес, шақырмаса да қойсын, талқыланып жатқан идеяларды оны жүзеге асыратын сосын жол карталарын көрмеппін, шын айтсам. Неге мен көрмедім? Бүкіл жаңалықтарды күнде шолып отыратын адам. Демек, ақпараттандыру процесі баяу, дұрыс емес, дұрыс жүргізіп жатқан жоқ. Мен көрмедім, демек халық көрмеді. Халық көрмеді, демек ол халық үшін емес. Когда я учился в 11-10 классе, нас учили рухани жаңғыру, но нам не то, что не объясняли, нам говорили, вот это сохранение истории, но как сохраняют, нам это даже не объяснили. То есть не то, что объяснили, они даже не сказали, что они именно делают для этого, для поддержания, то есть нашей истории, нашего языка. Мне как бы хотел бы знать, вот, чтобы казахский язык шел впереди, но такого нет. Как было 20 лет назад сказали казахский язык, он также и остается в таким же темпе. Он не продвигается у нас. Почему? 21-25 год, да, это 4 года. За 4 года столько денег. Именно куда, я просто не могу понять, куда оно уходит, эти деньги. На какие проекты, если проекты, что открылось. Просто это вот название одно, что рухани жаңғыру и все. Казахстанским институтом общественного развития в рамках нацпроекта «Улттык рухани жаңғыру» реализуются такие проекты, как «Улттык тарбие», «Кемел болашақ», «Балалар әлемі», в рамках которых, допустим, мы тоже выпускаем детский контент на государственном языке.
На реализацию проекта выделено 119 миллиардов тенге. Из них 110 миллиардов тенге из республиканского бюджета, 9 миллиардов тенге из местных бюджетов. Еще меценатов будут приглашать, А еще будут деньги? ну, частных лиц. То есть 119 миллиардов тенге – это не предел Нет, для это не реализации предел, да. проекта? Потому что там сидит такой проект, как Туганжер, предусмотрено, что будут помогать, допустим, выходцы из определенного, допустим, аула, они будут помогать, школе будут помогать. Поэтому это не предел. Но людям непонятно, на что нужны эти 119 миллиардов тенге. Ну да, потому что Можете объяснить? не все люди читают документы правительства. А нацпроект «Улттук рухани жаңғыру» — это один из 10 нацпроектов, которые утвердили в прошлом году, когда государство перешло от государственных программ, хотя «Рухани жаңғыру» никогда не был госпрограммой, и на конкретные, знаете, такие измеримые проекты. И вот там по образованию, по экономике нацпроект. И сделали такой проект, как «Улттук рухани жаңғыру» на 5 лет, до 2025 года. Рассчитали конкретные показатели исполнителей, 3 министерства исполнителей, и ну, наверняка неправильно, наверное, за лицами закрепляют. Сегодня лицо есть министр, завтра его нету. Поэтому за ответственное министерство бюджет распределен, и самое главное, есть проектный офис, который координирует работу всех 10 проектов. И вообще изначально подразумевалось, что любой общественник, любой эксперт, как только ему будут нужны материалы, на какой стадии тот или иной проект, запрашивает и обязан получить информацию от этого национального проекта. Я работаю в Казахстанском институте общественного развития, я пока не запрашивала, потому что еще не прошло и года. К октябрю месяцу мы хотим запросить. На какой стадии? Потому что, допустим, Казахстанский институт общественного развития, он под Министерством информации. То есть мы пока не лезем в дела Министерства культуры и Министерства образования. Но в конце года мы можем запросить, как обстоят дела с проектом и прям по точным направлениям. Поэтому те, кто интересуется, они могут зайти и проверить. Но, знаете, я так думаю, что политика государства, вот, особенно после январских событий, это не тиражировать без конца вот это «Рухани жаңғыру». Помните, что было в 2017 году? В 2017 году вышла программа «Рухани жаңғыру», вышла, вернее, статья первого президента. Первый президент. Да, вот Как таковой вообще программы не было. вышла статья его, Просто и из все, статьи пошло взяли. везде вот эти вот брендирование «Рухани жаңғыру», везде эта птица, и людям на того это немножко осточертело, да, это название, что оно везде, а смысла его наполнения никто не знает. Поэтому теперь реализуются проекты масштабные, в том числе вот это вот перевод Nickelodeon телеканала на казахский язык. Это все в этой программе заложено, но нигде не говорится, что это «Рухани жаңғыру». Потом вот этот TG канал, переведен на казахский язык, огромное достижение. Помимо того, что поддерживаются национальные каналы, типа Балапана, еще и пошли вот зарубежные, чтобы детям немножко разнообразия было, чтобы не было только, допустим, один. То есть люди не знают о результатах национального проекта, потому что Нигде не говорится, что это в рамках нацпроекта. Одна из целей вот этого проекта «Улттук рухани жаңғыру» — это поддержание молодежи категории НИИТ, так называемой, которая не работает и не учится. И вот на протяжении 17-19 годов раньше реализовывался такой проект, называется Just Project, может быть, кто-то из вас слышал. Just Это Project, проект да. Всемирного банка, большие деньги были влиты в Казахстан, и молодежным группам, которые не работают, не учатся, раздавали миллион, обучали, и это был, чтобы социальный проект, и он дал хороший выхлоп. Теперь, в общем, Министерство информации по итогам посмотрели итоги реализации, Всемирный банк дал хороший отчет по этому проекту, и, получается, МИОР выделил деньги, то есть правительство выделило деньги, чтобы Министерство информации дальше продолжало проект. То есть молодежь, которая не занята ничем, она объединяется в группы по 3 человека, да, к примеру, и пишет проект, что мы хотим, допустим, производить сыр, или мы хотим открыть кондитерскую. И им даются деньги, выплачивается стипендия, их обучают, и полгода, допустим, они должны были бесплатно реализовывать этот проект, учиться, а потом, то есть ничего с них не требуется, потом они должны просто начать свое дело. И таких проектов много, просто нигде не идет бренд «Рухани жаңғыру». Это не только вот именно «Улттук рухани жаңғыру», все нацпроекты. Бұның бәрі жақсы бір жағынан. Әрине біздің ел ұлттық рухани жаңғыру дегенде шын айтқанда бір жағынан біздің жаңағы ауыл шаруашылығы да кетіп жатыр, жастар да кетіп жатыр, бәрі былығып жатыр да. Олай болмау керек. қалай болу керек? Ұлттық рухани жаңғыру деген біздің санамыз, біздің ұлт ретінде ішкі дүниеміз жаңғыратындай бір сала болу керек қой. Ол как бы гуманитарный сфера. Солай емес па? Мәдени, ұлттық, мәдени, тіл, сол жағы болу керек. Білім жарайды, ақпарат,
ал енді туған жер ауылдың қандай қатысы бар? Оған ауыл деген бөлек программа жоқ. Оның ішіне мен таба алмадым мысалға. Иә, осын жасау керек. Ауылсыз біз аграрлық елміз, кешіріңіз. Біз қазақ ауылдан шықтық, көшпелі елміз. Яғни жаңа Қазақстанды тұрғызу үшін жаңа заман кіріп жатыр. Яғни біздің санамыз ауылдан мына өркениетке көшетіндей бізде көзқарас болу керек та. Ол жоқ. Он барып та жапсырып рухани жаңғыруға қосып қойдық. Вот в чем плюс вот этого у нас проекта, это вот возьмите себе, потом посмотрите, это то, что можно посчитать, и в конце концов общество может провести экспертизу, насколько качественно потрачены деньги. Если в госпрограммах там министерство отчитается и в принципе там не найдешь информацию, то у нас в проекте подразумевалось изначально, я не знаю, как будет в финале, но подразумевалось, что это может проверить каждый. Любые государственные деньги каждый гражданин и так должен. Должен. Имеет право. Но смотрите, вот сейчас рухани жаңғыру, да, с прошлого года уже вот скоро будет год. В октябре будет год. В октябре. Мы посмотрели сюжет, где молодежь говорит, мы не знаем, что за Что такое? Халық бәрін айтты жаңа. Да, я согласна. Я согласна. Главное, чтобы я же говорю, что вот это название Рухани жаңғыру, оно не афишируется, потому что оно связано со старым Казахстаном. И сейчас политика новая. Давайте ребрендинг сделаем. Бұрынғы рухани жаңғыру шынында жалғасып жатыр, бірақ енді мен байқағанымды қуаттаймын, қолдаймын. Бұл қазір таза проект ретінде, жоба ретінде, бұнда нақты көрсетілген көп нәрселер. Цифрлар бар, ақшасы бар, индикаторлар бар, қандай нәтиже болу керек. Бірақ енді бұл халықсыз талқыланбай қабылданған нәрсе, өзінің кемшілігі бар, бірақ әйтеу бұрынғыдан жақсы деп ойлаймын да, әйтеу бұрын жоқ болды. Программа жоқ болды, бірақ программа туралы біз әңгіме айттық. Қызық жері. Оның ақшасын жедік. Бірдеңе жасадық, кітаптар шықты, оның бәрі жоққа шығармаймыз. Ескерткіштер бәрі жасалып жатыр. Но бірақ та жүйелі дәйекті нәрсе жоқ. Такое направление было, как сакральный Казахстан. Да. Сделали перечень, наконец-таки, мест казахстанцев для не то чтобы для туристов, а для казахстанцев, чтобы мы знали, какие у нас где места, какие можем посетить в этой области, в этой области. Бұл жағынан бар. Да. Ну и вот 100 новых книг. Допустим, есть такие книги, которые перевели, там же критерии были, чтобы перевести на 100 новых книг на казахский язык, нужно было, чтобы каждая книга была минимум, претерпела 5 переизданий, чтобы она была в перечне лучших вузов страны, как обязательно. И вот эти книги все перевели на казахский язык. Я казахша, допустим, читаю, мне будет чуть сложно понимать. Я говорю, а есть эта книга на русском языке? Шикарная по политологии, по социологии, лучший учебник. Мне говорят, нет, на русском нету. В стране нету, только на казахском есть. Это какое? А раньше наоборот было. Мы, русскоязычные потоки, у нас все книги, казалось бы, хорошие, новые, а казахоязычные ребята приезжают, они не читают на русском языке, им приходится русский язык исследовать и потом по русским учебникам переводить все это. А теперь все лучшие материалы есть. Магира, скажите, пожалуйста, да, вы художник, Да, я иллюстратор, и еще рисуете исторические личности. Да, рисую исторических личностей, комиксы, это вот Ваш, моя да? вот среда. Ну, это же тоже, можно сказать, какой-то вклад в развитие нашей культурной духовности. Да, так и есть. Я Современный очень взгляд вдохновилась, на я очень, на национальное. самом деле, вдохновлена Рухани жаңғыру, потому что я, как будучи... Вот я это хотел спросить. Да. Повлияло ли вот этот Рухани жаңғыру как-то на вас? Или же какой-то у вас там, есть ли какая-то коллаборация? Чувствуете вы ли себя частью этого ұлттық Рухани жаңғыру? На меня, честно, вот этот логотип произвел большое впечатление. Мне само даже вот, мен енді қазақша түсінемін, білемін, бірақ ойым дұрыс жеткізе алмаймын. Но вот Рухани жаңғыру деген қандай әдемі сөздер. Вот Рухани жаңғыру. Меня это, честно, поразило. Сөз ретінде де мағынасы да өте керемет, да. Дұрыс нәрсе. И меня это вдохновляло, и я всегда думала, что это интересно, как на это можно повлиять, что я могу для этого сделать. И вот спустя какое-то время я просто, сидя в декрете, начала рисовать. Сейчас это очень оказалось актуальным, и, мне, по идее, повезло, но я считаю, что мой долг как гражданина Казахстана рисовать вот такие вот... Кімнің суретін салдыңыз? Тарихи тұлға. Тарихи тұлға емес қой бұл? Жоқ, мен... Тарихи ғой. Тарихи дегенде Абылайхан, Әлихан Бөкейхановты, сол. Магира, жалпы былай ғой, өзіңіз суретші ретінде жақсы білесіз. Ол тақырып терең бір жағынан, бірақ қазақша үйренбей болмайды, оны салу. Сенің психологияң басқаша тұлға шығады, шын айтамын. Өйткені мен де творчественный адаммын. Енді мен қызық айтайын, менің өзімнің Рухани жаңғыру деген бағдарламам 2000 жылдан басталды.
өзіңіз рухани жаңғырудыңыз. Иә, бірінші сіз ерте бастап қойыпсыз ғой. айтысты жаңаша ұйымдастыру менде патент несі бар, ережесі бар. Иә, ол ең бірінші тікелей эфирде өткізгенім бар менің хабарда. Және оны бағалайтын халық бағалайтын дауыспен. Мысалға, содан кейін Наурызды зерттедім. Наурыздың қазір кітабы шықты, оны қалай өткізу керек, жаңаша тұжырымдамасы бәрі жасалды да, бірақ менің айтқым келіп отырғаны осындай нәрселердің барлығын мен мына бағдарламасыз өзім жасадым да. Сонда мемлекеттің жаңа қаржысы қайда кетіп жатыр, кімді қолдап жатыр? Жаңа Қазақстан деген не? Жаңа Қазақстан деген кемінде 2 тіл білетін қазақ. Кемінде, яғни 3-4 тіл білу керек. Қазақ емес, қазақстандық орыс, қазақстандық татар, бәрі солай болу керек. Мысалға, Майғира сияқты мен жастарға айтарым, қазақ тілді ортада, қазақ тілді контентте көбірек тыңдаңыздар. Құлақ тілді шығарады. Менің самоучителім бар. Көп тыңдасаңыз, бір күні қалай сөйлеп кеткеніңізді білмей қаласыз. Сондықтан жаңа Қазақстан деп енді Тоқаев деген ол ұранға айналдырмау керек. Ол кісі бастады ғой енді. Бірақ өзімізде сондай жаңа Қазақстанды күтіп жүргенбіз, шын айтайық. Ол уақытында айтылды, дұрыс айтылды. Ол жаңа Қазақстан рухани жаңғыру сияқты болып кетпейді ма? Әдемі сөз, который айтылып. Ол бізге, ол былай, ол жүйеге байланысты. Егер де біз азаматтық қоғамды дамыта алсақ, онда жаңағы Жұлдызай айтып отқан, мына ақшаның бәрі қайда кеткен, біз сұрай алатындай площадка болса, алаң, мінбе болса, соны құрса, онда жаңа Қазақстан болады. Алдыңғы буын ағалар өкілісіз. Мағира ұлттық жаңғыру, рухани жаңғыруда не күтеді? Бұл кейінгі жастар өкілі деген сияқты. Осы тұрғыдан бір ойларыңызды. Міне, бірақ көп нәрсе айтпай ақ қояйын. Мен ұлттық жаңғырудан не күтесіз? Ішінде кембағалдығы жоқ, комплексі жоқ. Ана тілді білмеймін ау, мына тілді білмеймін ау деген адам болмау керек. Соған. Бәріне жол ашылу керек. Мен мысалға біздер президенттік қор болған бізде мемлекеттік тілді дамыту. Сонда мынадай ұсыныс бергенбіз. Мысалға, сіз қазақша жақсы сөйлей алмайсыз, бірақ түсінесіз. Мен қазақша жақсы сөйлеймін, орысша онша емеспін. Бірақ екеуміз қалай болуымыз керек? Мен қазақша сайрай беруім керек. Сіз түсініп отырсыз, орысша сөйлей беріңіз. Мен соны қабылдауым керек. Бір 5 жылдан кейін екеуміз де орысша да қазақша да біліп кетеміз. Біз неге анау орыс тілді, мынау қазақ тілді, анау татар тілді, мынау ұйғыр тілді деп отыруымыз керек? Жаңа Қазақстаннан осындайды күтемін мен. Яғни қазақ болып қалады, бірақ оның мүмкіндігі, ресурсы, потенциалы, әлеуеті күшею керек та, даму керек. Соған жол ашылу керек. Я ожидаю вот чего. Я очень хочу, чтобы в наших, вот опять же говорили, да, что очень много интересных, классных проектов, но их всех, выбирают, да, отсеивают чиновники, которые на самом деле бизнесмены, и я ничего против не имею, но это люди, которые не очень разбираются, допустим, в этих же сферах, тех же творчество, культура. Еще вот такой вопрос, почему у нас в Новом Казахстане до сих пор министр культуры и спорта? Вот меня просто, знаете, как человека, искусства, меня это немножко, как-то не очень, потому что есть культура, а есть культура, это совсем другое. Жай ғана мәдениет министрі. Почему? У нас же есть пример же, физкультура. Спорттың өзі мәдениет. Оған қосып керек жоқ. Мәдениет министрлігі болады, оның ішінде спортта болады. Оның ішінде физкультура. Жоқ, мәдениетші келсе, спорт бізде ақсап қалады, спортшы келсе, мәдениет ақсап қалады. Ол стереотипте, мына бізде советский мышление бар, ойлау жүйесі да қатып қалған. Мысалға, көшеге ат беру үшін Сәкен Сейфуллин деп ат берудің керегі жоқ. Сәкен көшесі деп ата. Нәжімеденов емес, неге біз советтік ономастиканы қайтадан қолға аламыз? Жұмекен көшесі болу керек, Шәмші көшесі болу керек, Қалдаяқовтың керегі жоқ, Офтың керегі жоқ көкелер. Яғни, мына жерді қайтадан құру керек. Түсіндіңіз ба? Жаңа Қазақстан деген жаңа сана деген кез келген нәрсеге қайта дұрыс көзқараспен қарау. Яғни, өте икемді болу керек бізге. Біз өзімізден отырып, анау мені түсіне ма, түсінбей ма? Так, мені түсіндіре алам ба? Бүйтіп отырмыз қазір, мысалға. Ондай болмау керек. Ашық болуымыз керек. Және мына жерден энергия, қуат ұрып тұру керек. Жаңа Қазақстан деген сол. Қалғаның бәрі бос әңгіме. Я все-таки считаю, что дело не только в языке, а еще в том, что у нас вот именно
Вот в определенных сферах не хватает людей, которые прям вот настоящие деятели своего дела. И вот если бы министр культуры был, допустим, какой-нибудь художник, режиссер или, ну, знаете, вот мне кажется, совсем другие были бы проекты и другие были бы решения этих Но проблем. не всегда хорошие художники, хорошие менеджеры Не и всегда, управленцы. не всегда. Бұл жерде Поэтому, Мағирамен мне келісе кажется, қоймаймын бірақ негізінде. Мен де. Неге дейсіз ба? Министр лидер болу керек. Міндетті емес ол, суретші болу, жазушы болу міндетті емес. Лидер адам сол саланың адамдарын шақырады, тыңдайды, пікірін, соны барып жұмысқа іске айналдырады. Я Менеджер. считаю, что человек, Менеджер болу керек. который немножко не разбирается в определенных моментах, он не может давать совет. Вот. Ну, чисто мое мнение, опять же. Окей, Ну, окей, хорошо. Хотелось бы просто видеть именно вот людей, которые Бірақ сделали суретші больше. президент бола алады. Лидер болса. Нет, ну Рейган почему? сияқты. Вот я сейчас не про Мысалға художник, деймін, да? ну енді, да, даже не про суретшілер туралы. Вот знаете, есть такая группа 91, допустим, да? Yeah. Вот это ребята, которые, если честно, для Рухани Жангуру, для моего личного Рухани Жангуру Сделали больше. очень много сделали. Дұрыс айтасыз. Сделали намного. Олар жаңа Қазақстанды ертерек бастапқан Вот. деп айтуға болады. Міне, Жаңа Қазақстан осындай бастапқан жаңа леп болу керек та, жаңа Қазақстан деген әркімнің өзінің жаңа лебі болу керек. Сонда жаңа Қазақстан болады. Ол әшейін сөзге айналып кетеді. Это как ваши комиксы, то есть какие-то исторические моменты, что-то национальное преподносить в новом тренде, Да, более по-современному, современные чтобы это было интересно молодежи Жаңа и интерпретация болды, подрастающему поколению. Да, мне кажется, что наше государство, наши люди, они должны немножко уметь как-то поддерживать, что ли. Но для этого им нужно... Быть в тренде, Да, быть на ну, волне. Знаете, это тоже естественно происходит. Нельзя просто так взять и стань современным. Так не получится. Это Yeah. все должно естественно происходить. И я, да, полностью согласна, что нужно менять нашу конституцию, наше мышление, убирать Бұлай все эти болса болды ғой. стереотипы. Әрбір жас болсын, адам болсын, қоғам болсын, біздің мемлекет дұрыс келе жатыр деп алаңдамау керек та басқа нәрсеге. Сонда ол шынымен кәдімгі әркім өзі дамиды. Әркімнің өзінің даму жолы болады да, ол жаңа нәрсені шығара береді. Жаңа Қазақстан деген сол. Күнде жаңа инновациялар күшейеді. Әрбір сала бойынша болады. Жаңа ойлау жүйесі қалыптасады. Біз неге қатып қалып отырмыз жаңа стереотиптен? Өйткені былай жүрсең былай болмайды, былай жүрсең былай болмайды. Жүйе дұрыс емес та? Жүйені дұрыстау керек. Түсінікті. Демек, ұлттық рухани жаңғыру бағдарламасы, ұлттық жобасы қазір іске асып жатыр. Жақында бір жылға дейін уақыт болып қалады. Өкінішке орай, осы уақытқа дейін жасалып жатқан іс-шараларды, біз роликтен байқағанымызға, адамдар көп бұны әлі сезе қойған жоқ, байқаған жоқ. Бірақ алдағы уақыттарда ондай нәрсе болады деп ойлаймын. Сіздер енді қоғам қайраткері ретінде, шығармашылық кісілер ретінде, осы саланың ішінде жүрген кісілер ретінде өз үлесіңізді, лебіңізді қосып жатсыз. Осындай жақсы ойлар, пікірлер ескеріледі деп ойлаймын. Менің алып қосарым, біз ең бірінші енді психологиялық тұрғыдан біз өзіміздің ұлттық комплекстеріне арылуымыз керек. Яғни біздің қазақ өмір кешігеді, біздің қазақ осындай, біздің қазақтарда ғана осындай нәрсе бар. Яғни жалпы адамға тән қате кемшіліктерді алып барып, Қазақстанда 170 ұлт тұрады, тек қана бар қазақтарға жабыстыра беру, немесе бір ұлтқа жабыстыра берудің өзі дұрыс емес. Қате кемшілік болатын болса, ол ержанның қате кемшілігі. Яғни бір қазақтың қате кемшілігі болмау керек әлі. Ал бір жетістік болатын болса, ол біздің ұлттық жетістігіміз, өзіміздің еліміздің жетістігі ретінде қарауымыз керек. Мысалы біз ұлтымыз атында олимпиадаға қатысқан адамға не дейміз? Қазақстан болып қуанамыз. Өйткені біздің бәріміздің жетістігі сондай бір табыс болатын. Нужно акцентировать внимание на положительных моментах и меньше на негативных. Я считаю, все начинается вот с этого вот момента. Мы все должны обязательно в камеры это говорить, что вот не стесняйтесь, будьте такими, потому что телевидение же смотрят люди. Енді осындай жобалар әлеуметтік желіге түседі. Бұны міндетті түрде тиісті өкілдер көреді, керекті ой түйіндейді. Қоғам ретінде біз рухани жаңғыра бастаған кезде, менің ойымша, жоғары жақта да рухани жаңғыру болады. Ал осы болып жатқан бағдарламаны егер біз қоғам ретінде қадағаламайтын болсақ, мысалы оқымайтын болсақ, қарамайтын болсақ, талап етпейтін болсақ, өз дауысымызды, өз сөзімізді жеткізбейтін болсақ, жоқ, мына жерге 15 концерт керек жоқ, тоқтай тұрыңдар, 3 концерт жасаңдар да, давайте 10 спорттық іс-шара ұйымдастырайық, балалардың денсаулығы деген сияқты. Мына жерде там ән, күй, би, бұлардың бәрі жақсы, бірақ осыған байланысты давайте қоғамға пайдалы ток-шоулар болсын деген сияқты біз өз үлесімізді, өз лептігімізді қосу керек. Сол кезде бұл қоғамдық, азаматтық жауапкершілік болып деп ойлаймын.
Надеюсь, что после просмотра этого выпуска для многих людей хоть немножко станет яснее, что такое национальный проект «Улттук рухани жаңғыру», и что не только государство, а обычные люди, граждане, деятели, молодежь, старшее поколение делают для того, чтобы реализовать этот проект сами. Все, отлично. Көп рахмет сіздерге. Рахмет. Уақыт келгендеріңіз үшін.